Кей жат ағымдар тарапынан некеге байланысты түрлі ұғымдардың пайда болғанын қоғамнан кездестіріп жүрміз. Жат ағым туындатқан сол ұғымдар шариғатпен қаншалықты үйлесім тауып отыр. Неке ол қажеттіліктен туындайды. Ол жаңағы белгілі бір мәжбүрліктен туындайды. Ол әлеуметтік тағы да бір мәселе мүдделерден туындайды. Егер ондай мүдделерге негізделмеген болса, ондай шарттар орындалмайтын болса, жан-жариялық шарт орындалмайтын болса, содан кейін жаңа әділеттілік шарт орындалмайтын болса, алдындағы отбасының күйреуі мәселесі ортаға шығатын болса, жаңа семьяның отбасының тұрақсыздығы мәселесі ортаға шығатын болса, ондай дүниелерді назардан тыс қалдырып, ысырып қойып, бір, екі, үш, оның үстіне жаңағы бір уақытта төрт әйел алмау керек деп оны ажырастырып, орнына тағы да әйел алу деген сөз, бұл отбасын, қоғамды тұрақтылыққа, тәрбиелікке, парасаттылыққа, тектілікке үндейтін дүние емес. Өйткені ол жерде баланың тағдыры бар, оның толыққанды тәрбиесінің тағдыры бар, ол жерде отбасын қамтамасыз ету тағдыры бар, ажырасқан отбасының, былайша айтқанда далада қалған отбасының ертеңгі күнгі тағдыры бар, оның барлығы сол отбасының жауапты азаматтың, ер азаматтың мойнында. Бұны осындай жауапкершілікпен түсінген жағдайда ғана бұған рұқсат етілген шаруа. Әйтпесе жаңағы әркімнің өзінің қалауы бойынша үйленіп, екі күн тұрып, үш күн тұрып ажырасып, оны жаңағы талақ қылып тастап, немесе ажырастырып тастап, баласын жетім қалдырып, әйелін жесір қалдыру деген дүние, бұл исламның, діннің көздеген мүддесі емес. Ондай болатын болса, бұл ойыншыққа айналады. Бұл жерде дінді өз мүддесіне қарай тарту деген нәрсе бар. Ал дін әркімнің мүддесіне бұрыла беретін нәрсе емес. Сол себепті бұл нәрседе өте мұқият болған дұрыс. Жаңағы алуға қажеттілік туындаған күннің өзінде алғышарттардың бәрін зерттеп алып, содан кейін барып, бұған қадам жасау керек деп түсіну керек.